Шахардағы ірі Есентай өзенінің бойы қоқыстан көз ашпай келеді. Осыдан біраз жыл бұрынғы мөлдір судың кейпі мүлде өзгерген. Қоқысқа айналған өзен бойында немересін серуендететін Жақсылық ақсақал арна тазалығын аңсайтынын жасырмады. Бұрындары тау суын шөліміз қанғанша ішетін едік, ал қазір бұл лас тоғанға айналды деп қынжылады. Осы бір жерлер өте ыңғайсыз енді. Оны қайсы кіммен айтасың, кімге айтасың мысалы? Тазалық жақсы, иә, енді біреу біледі, біреу білмейді. Іле Алатауының солтүстік баурайынан бастау алатын Есентай өзені шаһарымыздың бірнеше ауданы арқылы ағып өтеді. Алмалы ауданына қарасты аймағы күнделікті назарда демалушылар сейілмейді. Ал Жетісу ауданында су беті қоқыстан көрінбейді. Тіптен жағадан тұрмыстық қалдықтар мен ит пен малдың өлігінде кездестіресің. Ағын судың арамы жоқ деп суды тұтынбақ түгілі қалдықтан көз ашпайтын өзенге қарағың да келмейді. Жетісу ауданында әлі бұл жұмыстар атқарылмай отыр. Өздеріңіз көргендей, бүгінгі өзеннің аңғарының ластығы, өзенге тасталып жатқан қоқыстардың көптігі соншалық адам басып өтетін жер жоқ. Аудан әкімдіктері және төтенше жағдайлар басқармасы осы тазалау жұмыстарын әлі бастамай отыр. Ал мына әйел біздің түсірілім тобының көзінше шайынды суды өзенге төгіп жібер, бірақ мойындағысы жоқ. Тіпті қалалық экологтардың өзіне бой берер емес, тамақ қалдықтары да әр жерге төгілген. Вы зачем выливаете помои в речку? Ну, не вылила же я помою в речку. Мы же видели. Ну, я назад унесла ведерко. Есентай өзенінің 8 шақырымы Жетісу ауданы арқылы өтеді. Осы ауданның жер үй тұрғындары өзенге қоқыстар мен қалдық суларын төге салуды әдетке айналдырған. Ал тәртіпке бас көз болатын учаскелік полицейлердің де қарасы көрінбейді. Мұндағы тұрғындар қоғамдық тәртіптен жұрдай. Платить не хотят за мусор. Золу бросают, печки чистят, бросают. Вот это всю сторону. Вы не поймаете, они ночью делают. И сколько раз я ругалась и за улицу. И пошли. Өзен тазалығына төтенше жағдайлар департаментте жауапты, бірақ олардың да мұртын балта шаппайтындай, әлі күнге қамсыз отыр. Қысы жазы тазаланбайтын өзен арнасы қалыпқа келмесе түрлінде тошағына айналуы мүмкін. Және жер кепкен кезде өрт шықпайтынына кепіл жоқ. Қала бойынша жиналған қалдық сулар қала маңындағы сорбұлаққа төгіледі. Жыл сайын 40-50 миллион текше метрге дейін су қабылдайтын бұл нысан мамандардың жіті назарында. Биыл сорбұлақтан ешқандай қауіп байқалмайды, дейді тоспа су мамандары. Бүгінгі күнге ешқандай қауіпті жағдай жоқ. Өлшемі 850 текше метрге теңгеледі. Бұл өлшем деген қауіпсіз, ешқандай жарылыс, су тасу жағдайы болмайды. Судың деңгейі экология жағынан қауіпсіз. Бәрі нормативті требованияларға сәйкес келеді. Сондықтан ешқандай қоршаған ортаға немесе адамның денсаулығына әсер етпейді. Көктемде сорбұлақтың қауіпсіздік жағдайы бақылауға алынып, 28 наурызда арнайы мамандар жетек тексерген болатын. Нәтижесінде сорбұлақтың су деңгейі 619,163 метр, яғни 848,8 миллион текше метрді құраған. Ал су жинаушының гидротехникалық құрылысы мен су деңгейін бақылау тәулік бойы жүріп отырады. Сорбұлақ табиғи тектоникалық ойыста орналасқан, ал техникалық құрылысы 9 балдық жер сілкінісіне шыдай алады. Ал мұнан тазартылған сулар дәнді дақылдарды суаруға жарап тұр. Дақылдар сол анау жонышқа, технический кукуруза, анау малға беретін емді, сондайға ол жарап жатыр. Ал тағам жейтін андай овощ, фрукт, помидорға, қиярға ол жарамайды. Техникалық дақылдарды суару үшін жыл сайын 15-18 миллион текше метр су жұмсалады. Қазіргі таңда судың сапасы макро және микро құрамы органикалық, биогендік қалқыма заттардың барлығы талаптарға сай келеді. Институт гидрогеологии и гидрофизики. Ахмет Сафин атындағы гидрология және геоэкология институты 2012 жылы тоспа су мекемесінің тапсырмасы бойынша сорбұлақ су қоймасына кешенді зерттеу жүргізді. Зерттеу нысаны бірінші және екінші бөгеттер. Зерттеу заманауи әдіске негізделіп ұйымдастырылды. Оған кешенді инженерлік геологиялық зерттеулер мен гидролокациялық тексеруден зерттеу нысаны бөгет болатын. Оның қауіпсіздігі туралы пікірлер көп, бөгет тұрақсыз. Кез келген уақытта жарылып кетуі мүмкін. Соның салдарынан техногендік апат орын алуы мүмкін деген пікірлер жоқ емес. Зерттеу нәтижесінде біз нақты мәліметтер алдық. Сондықтан сорбұлақ су қоймасы берік, әрі оны пайдалануға еш қауіп жоқ деп нақты айтуға болады. 2013 жылы дәл осындай зерттеулер сарқынды су төгілетін қоймаларда да жүргізілді. Ол жерде де еш қауіп жоқ. Тағы бір атап өтетін жайт, сорбұлақ су қоймасының жер сілкінісіне тұрақтылығы тексерілді. Ол 9 балдық зілзалаға шыдайды. Осылайша мамандар сорбұлақ қоймасынан еш қауіп жоқ дейді. Алдағы уақытта да тұрақты түрде бақылау жүргізіліп отырмақ. Төтенше жағдайлар бола қалса, қызметкерлерде барлық тойтарыс әрекеттеріне дайын.